Ей, жоғал, құри менің үйімнен, ей. Сендей зомбилердің кесірінен біздің ауылымыз дамымай жатыр, мал. Адамдардың бәрін өлтіріп, құры бар. Мә, еще мен киркамды сындырады екен бұл. Е, родной, құрсай сен, мен үйіме базар жоқ, әжептәуір өсіп қапты, ә. Мынау неғып менің үйіме кіріп жатып алды, ей, родной? А, одной, одной, тұрсай. Үйіңе барып жатсай. Мас болып қалдым. Ассалаумағалейкум, достар, сендермен бірге мен Нұрда. Бүгін біздер, короче, қора соғатын болдық. Постройка деп алдыңғы видеода айттым ғой, постройка саламыз ау мынау, ол осы, в общем, қора болатын. Қора енді сендер ойлағандай қора емес енді ол. Андай бір, мынандай бір, мынандай мен бүйтіп қошақ қошақ қоятын қора емес, кәдімгі қора салғым келіп отыр. Неге? Мен енді кішкене ауылда кішкене кезімде өстім. Сондықтан мен сондай нәрселерге қызығам. Алдыңғы видеода да айттым, постройкаға қызығам деп, қызығам, қызығам, қызығам деп айттым. Сол сияқты, сол сияқты емес, сол постройка ол да, соған қызығам енді. В общем, ағаш добить етіп, тірлік істеу керек болып отыр. Е, әкең баласы, үйге зомбилер кіріп кеткен, мен Майнкрафтқа кірсем, қырылам деп бүткіл мына жинаған. Чё надо? Жынды екен ғой. Бүткіл жаңағы нелерін жоғалтып алдым. Бір заттарым бар еді, біраз ше. Бәрін жоғалтып алдым десем де болады. Жарайды, енді бірінші бастайық. Так. Мә, мен алдыңғы видеодағыдай тамақ жегім келіп отыр тағы. Бірінші не істейміз, ей? Қайда соқсақ болады? Мә, мен басым жетпей жатыр, ей. Жетпейді да сияқты. Осы жерге соға саламын ғой деймін. Ой, бастайық енді. Бастайық. Didn't have to cut me off. Like I never thought we were nothing. I don't even need your love. Басталмай жатып құрттым ғой бәрін. Так, в общем, қатты үлкен де керек емес негізі, бірақ андай әдемілік үшін енді базар жоқ, үлкен қылуға тырысу керек. Сәл болса да бір андай әдемі үй салуға, әдемі постройка істеуге тырысу керек болып тұр. Ой, мазга. Аха, ха, ха, ха. Так, әдемі мынандай қораң болса, мынандай үйің болса деп армандайсың ғой негізі. Біз қора соғып отырық та, е. Әдемі ма? Әдемі ғой. Әдемі деп отырсаңыздар, лайк басып тіркеліп. Давайте, жігіттер, 50 000, ой, 50 000 емес, 50 подписчик жинап тастаңдаршы. Мә, мен стрим ашқым келіп жүр, жігіттер. Стримда паркур өтіп, сондай тірлік істегім келіп жүр, андай паркур өткім келіп ше, стрим қойып қойып, ешкім көрмесе де бір стрим ашқым келіп жүр. 50 подписчик жинап беріңдерші, өтініш. 50 подписчик керек болып тұр. Сон стримда күнде стрим жасап отыратын, паркур өтіп, қол ашып қойып, қасымызға сэндвич па, семечка ма, біреуді алып алып па, может, бір отырып видео түсіргенге не жетсін, ой, стрим істегенге. Стрим ұнайды маған негізі. Маған видео түсіргенге қарағанда стрим істеген ұнайды. Видеода монтажа бар, превью бар, вертяк, в общем, жігіттер. Так, ағаш добить етіп жіберейік енді, бізге ағаш та керек болады. Енді ағаш добить еткенімді түсірмей ақ қояйын. Әр видеода бір ағаш добить еткенімді түсіріп отырсам, не қызық ол, жігіттер? Қызық па? Қызық емес. Сондықтан не істейміз? Ағаш жинап жүріп сэндвичтен ұрып едім ғой. Кәдімгі жеп жеңіл болып қалдым ше. Мынандай жұмыс істеуге желание ашылып ше. Ой, осындайлар құртады ғой бәрін. Осындайлар ғой, осындайлар. Осындайлардың кесірінен дамымаймыз ғой біз. Опа, ана жақтан ағаш пытыр, айбай, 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 айбай. Ағаш пытырлап түсіпті да, анадан, е. Біздің қорамыз енді шілей дәу де болмайтын шығар. Дәу шықпайды да шығар бізден. Дұрыс па? Дұрыс емес болса, дұрыс емес деп отырыңдар. Дұрыс болса, дұрыс деп. Неғып қайым жеп кеттім мен? Түсінбей кеттім өз өзімді соңғы кездері. Андай вайбпен жүретін адам едім. Че-то соңғы кездері білмеймін, бұзылып жүрмін ба? Может, біреу пайда болды ма менде деп қоясың ғой. Так, мынаны қалай істесек болады? Так, мал қора, малдар жүретін жер ғой, бір особо круто, ей, особо бір көңіл бөлетін жер де емес деген әңгіме. Малдар келеді мына жақта, мысалы. Ше, малдар деп қоямын. Не асыраймыз? Қой мақұл, обязательно қой болады. Мына жаққа қой. Мына жаққа сиыр. Тауық қайда? Тауық не істейсің бірақ? Тауық не істеймін шынымен, ә? Сиыр, сиырдан жүн алармын. Жүн не істейші? Сиырдан кожа алармын. Қойдан жүн алам. Анадан не аласың? Ол бір әспетте бұн. Бір атың болса, атты да не істейсің? Бұл жақта ат та керек емес шығар. Жарайды енді, по ходу көреміз ол жағын. Қазір біз істейміз. Крыша. Крышаға негізі мен басым жетпейді ше істеуге. Еркекшесі. А, стиль мынандай болсын. Стиль жетісу деп қоясың. Ары бері жүріп те Том и Джерри. Кеше алдыңғы видеода да ма өйстіп айта алмай қалып едім ше. Ары бері жүріп бері Том и Джерри. 44 шықты ма? Жетпейді да ғой ол. Кірпішін қалаған кезде бітіп қалады ғой. Көрейік енді, походу көрейік енді. Бір хайыр шығып қалар. Жақсы. Төбеге мінейік. Төбеге мінеміз. И аха. Дальше не істейміз? Дальше не план? Ой, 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 ой. Ой. Ей! Дамбал. Дамбал киіп алған дамбалсың ғой. Так, короче. Жетпейді. Жетпейді, по-любому жетпейді ше. Біраз ағаш жинайтын сияқтымын бүгінгі видеода. Мынау еще жүгірмей қалған, қарны ашып бейшара. Нан істеп жесе болады ғой бейшара. Деп отқан шығарсыңдар, ә? Просто мен тамақ жеуге бүйтіп мән бере бермеймін ше ойындарда. Мысалы, Free Fire'да аптечка жеуге мән бермеймін, короче. Сондай бір тупизммен өмір сүретін адаммын. Сәл-пәл тупизм бар менде. Так, мына үй биыл біте ма, бітпей ма? Үйді қоям, қора. Үй? Бітіп қалды ғой мына үй. А? Үй. А? Бітіп қалды ғой. Ей, сен қызық болмай қалды ғой. Болды онда, кеттік қайтадан ағаш жинаймыз. Сендер пока пауза. Былай ғой. В общем, жігіттер, сен менің үйімнен шықпайсың ба? 60, не бар? 60, в общем, не ғой? Ой, атын білесіңдер ғой өздерің. Ішім пісіп кетті, ішім пісіп кетті деп. Иә, шынымен ішім пісіп кетті ше. Андай сөйлемейсің ше, өзіңмен өзің давить етіп отырасың. Ішім пысып кетті ше, кәдімгідей. Музыка тыңдайын десең, ол бір музыка ұнаса екіншісін алмайды, в общем, вертяк болып кетеді ол да. Бәрі келді, бәрі келді деп қойып. Мына мен кәдімгідей өзім, кәдімгі осы ойында жүргенде қиналып жатырмын кәдімгі ше, мынаны қоюға. Анда дем алмайтын жерде дем алмай ше. CSGO ойнасам да сондаймын ше. Ой, мынау ұят болды ғой мынау. Ұят болды ғой мынау. Еркектігімізге мынау сын болды ғой мынау. Ұят болды ғой мынау. Бітіру керек болып тұр ғой бір бәле қылып. Иә. Иә. Так, мынау төртеуі жыбы жетпейді ғой қазір. В общем, соңғы нәрселері. Жоқ, жалпы. Ой. Не деген адамсың сен, а? А, сен не деген адамсың? А? Жартақ жаным қалды ғой. Шыным, жартақ жаным қалды ғой. Істемейтін нәрсе істеп қоясың ғой, короче. Осындай нәрсе болды енді, осындай нәрсе пайда болды. Ендігі мәселе. Ендігі мәселе. Бізге керек кездесу. Так, осылайынан, короче, осылайынан қойып тастай салайық. Осы жерінен есік болсын. Осы жерінен есік болсын, осы жерінен, так, қойма бір бәлеге. Так, 15 артық қалды ғой. Онда бір не істей салайық әдемілік үшін. Мына жерден бір терезелер шығарып қояйық. Өтірік болсын, бір терезе шығарып қоя салайық. Мына да сондай бір, мына мына жерге де сондай бір бәле істей салайық. Ну, хотя бы әдемі көрінеді. Осылай, может, до қайда құртарыңды білмей жатсаң, әдемі. Болды, все, біздің қора дайын. Қора бар, есік жоқ. Әдемі. Все, үшеу істеп алдым. Тупой үшеу не үшін керек маған? Мақұл, енді үшеу істедік па? Үшеуін апарып қойып қояйық. Вау. Короче, жігіттер, біздің қора дайын, короче, қорамыз бар. Қора десе, қоралау сәл. Енді мына жерлерге ертең енді мынандайларын қоя береміз ғой дальше. Мынандайларын қоя береміз келесі видеоға дейін. Әдемі болып, базар жоқ. Осымен видеоны аяқтайық. Давайте.